Петропавлда жалдамалы пәтерлердің бірінде жаңа туған нәрестенің өлі денесі табылды. Оқиға былай болған. 24 жастағы әйел пәтерді жалға алып, сол үйде өзі босанады да, сәбиін басына полиэтилен қапшық кигізіп өлтіріп тастаған. Бірден пәтерді жинастыруға келген риэлторлық компанияның жұмысшысы тапқан. Бірден полицияға хабар берген де сол. Қазір қанпезер ана перинаталдық орталықтың босанғаннан кейінгі айықтыру бөліміне жатқызылды. Тексеру нәтижесінде белгілі болғандай, әйел 2011 жылы бір баласын босана салысымен жетімдер үйіне өтті. Мамырдың 14 күні кезекші бөлімге сәбидің денесі табылғаны туралы хабар түсті. Осы факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдікті әйел басқа бір жалдамалы пәтерде ұсталды. Бұл іс бойынша қылмыстық кодекстің 97-ші бабы бойынша, яғни 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған.